Украинадағы жағдай әлемнің онсыз да әлсіз экономикасына қалай әсер етуі мүмкін. Бұл туралы Лондон университетінің профессоры Стив Шиферстің Conversation басылымындағы мақаласынан оқи аласыздар. Пандемияның соңғы екі жылдағы соққысы ауыр болғаны соншалық әлем елдері өз экономикасын сақтап қалу үшін қыруар қаржы жұмсауға мәжбүр болды. Бүгінде бұл сала біртіндеп қалпына келе бастағанымен инфляцияның икемге келмей қайта шарықтап экономиканың даму қарқыны бәсеңдеді. Тіпті қаржы нарықтары құлдырап, мұнай бағасы көтеріле бастады. Лондондық профессор бұл дағдарыс ұзаққа созылса, оның жақсылықпен тынбайтынын айтып, алаңдаушылық білдіріпті. Яғни, әлем инфляция еселеп өсіп, экономикалық өсім бәсеңдейтін стагфляцияға тап болады. Жағдай осылай ушықса, орталық банктер қолдау көрсетуді тоқтатады. Ал экономика әлсіресе, корпорациялар табысынан қағылады. Инфляцияның бұлай құбылуы тұрмысқа тікелей әсер етеді. Ресей мен Украина әлемдегі ең ірі бидай экспорттаушыларының бірі. Әрі Еуропаның дені ресейлік мұнай мен газға тәуелді. Сондықтан энергия мен азық-түлік бағасының қымбаттауы әлі жалғасуы мүмкін, дейді профессор Стив Шиферес. Мигранттар туралы мәліметтерді нақты уақыт режимінде жинайтын Еуропалық деректер базасы елге келген азаматтарға жағдай жасап жатыр. Мәліметті талдау кезінде көптеген факторлар ескеріледі. Сондықтан Еуропалық одақтың Испрадағы біріккен зерттеу орталығында түрлі саланың сарапшылары жұмыс істеп жатыр, деп хабарлайды Евроньюс. Елге келген азаматтар туралы жылдам жаңартылатын деректерді қамту үшін сарапшылар мобильді байланыс пен әлеуметтік желілердегі мигранттардың жазбаларын бақылап отырады. Осы жоба бойынша жұмыс істеп жатқан Микеле Веспенің айтуынша, бұл деректер әдетте ресми статистикада көрсетілмейтін әлеуметтік тенденцияларды сипаттауға мүмкіндік береді екен. Осы бастаманың арқасында адамдарды жұмыспен қамту секілді стратегиялық маңызды шешімдерді қабылдауға болады. Модельдеу әдісі ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау және ұзақ мерзімге күтімге алу секілді салалардағы білікті мамандардың тапшылығын жоюға мигранттардың қандай үлес қосып жатқанын көрсетеді. Жоба өкілі Сара Грубанова Боскрич бұл бастаманы осылай деп түсіндіреді. Еуропалық одақтың мигранттар туралы статистиканы қоғамға маңызды және пайдалы деректер көзіне айналдыру туралы саяси үндеуін ғалымдар осылай орындады. Англиядағы ұлттық денсаулық сақтау қызметі мамандарының жағдайы мәз емес. Бұған олардың жаппай күйзеліске ұшырауы себеп болыпты. Осылайша соңғы бір жылда 400-ден астам адам жұмысынан шығып кеткен, деп жазады Guardian тілшісі Майкл Сэвидж. Қызметінен кеткендердің көбі жұмыстан зорыққанын, сондықтан отбасымен бірге болғысы келетінін айтады екен. Пандемиямен екі жыл бойы толассыз арпалысқан қызметкерлер стресске шыдай алмаған көрінеді. Мамандардың жаппай жұмыстан кетуі көрсетілетін көмектің сапасына кері әсер етіп, халықтың алаңдаушылығын туғызды. Үкімет жұмыс күшін жоспарлауды қайта қарастыру туралы ұсынысты кезінде қабылдаған жоқ. Осының кесірінен денсаулық сақтау ісі мен әлеуметтік көмек саласындағы дағдарысқа жол берді. Маман жетіспегендіктен қызметкерлердің жұмысы қиындады. Ақырында зорығып, көбі қызметінен кеткен. Ұлыбританияның бұрынғы денсаулық сақтау министрі Джереми Хант қазіргі жағдай туралы осындай пікірде. Мамандардың жұмыстан безуіне вакцина алуды міндеттеуде түрткі болды, дейді Корольдік колледж ауруханасының басшысы Клайв Кей. Науқастардың көптігінен Лондондағы бұл емдеу мекемесінің жұмысы бүгінде қарбалас. Денсаулық сақтау қызметінің мәліметінше бүгінде осы сала бойынша 93 мыңға жуық маман жетіспейді екен. Ғалымдар көзбен көруге болатын бактерияны тапты. Бұл әлемдегі ең үлкен бактерия. Әдетте көлемі 2-ден 750 микрометр аралығындағы мұндай ағзалар микроскоппен ғана көрінетін. Ал табылған бактерияның ұзындығы 2 сантиметрге жетуі мүмкін. Ғалымдар бұл бактерияға таңға жайып, Тио Маргарита деп ат қойған. Оның жасушаларының ішкі құрылымы өте күрделі. Ол бактерия жасушалары мен саңырауқұлаққа да, сондай-ақ жануардың жасушаларына да ұқсайды, деп жазады автор. Бір қызығы, оның ДНК-сы қалыпты бактерияға қарағанда 2-3 есе үлкен. Әрі құрамында 11 миллион жұп пен шамамен 11 мың ген бар екен. Кюсю технологиялық институтының есептеуші биологы Казухиро Такемото бұл үлкен бактерия күрделі жасушалар эволюциясындағы әзірге белгісіз буынның өкілі болуы мүмкін деген болжамын жасырмады.